Батыс Қазақстан облысы бас мемлекеттік санитар дәрігерінің 28-ші қаңтардағы жаңа қаулысы шықты. Қаулы талаптарына сай жиналыс конференцияларды дәстүрлі сипатта өткізуге рұқсат берілді. Батыс Қазақстан облысы санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары мәлім еткендей, қашықтан өткізу мүмкіндігі болмаған жағдайда карантин талаптарын сақтай отырып, жиналыс, кеңес, семинар, конференцияларды дәстүрлі сипатта өткізуге рұқсат берілді. Жалпы білім беретін мектептерде, халықаралық мектептерде, оқушы саны 600-ден аспайтын білім ордаларында барлық балалар штаттық режимде оқиды. Оқушы саны 600-ден астам мектептерде жобалық қуатының 50%-нан аспайтын жүктемемен штаттық режимде сабақ өтеді. Мектептен дар штаттық режимде жұмыс жасайды. Елімізде карантиндік жағдайлар азайып жатыр, сондықтан қазір барлық жерде ашық бағдарламасы бойынша қабылдайды, емханаларда, дәріханаларда, сонымен қатар мейрамханалардан барлығы жұмыс жасайды. Өзіңіз қалай ойлайсыз, бұл дұрыс па? Негізі қазіргі таңда дұрыс, көбіне енді мектептерде, үйірмелерде көбіне шектеу қалды, балаларымыз апаратын жер болмай қалды. Соның барлығы ашылғанына мен өзім ата-ана ретінде қуаныштымыз. Колледждер мен жоғары оқу орындарының студенттері аралас оқу форматымен білім алмақ. Театр, кинотеатрлар қызыл аймақта не бар, тек 30%-мен жұмыс жасаса, қазір 60%-ға дейін толтырылған болатын. Толтырылған бильярд, PlayStation дейміз, боулинг дейміз, лотерея клубтары, букмекер конторлар барлығы да жаңағыдай қызыл аймақта рұқсат берілді 60%-ға дейін. Жоғары оқу орындарында карантин режимін бұзу анықталған жағдайда білім алушылардың барлығы қашықтан оқытуға көшіріледі. Ашық жобасына қатысатын нысандарды қоспағанда ойын-сауық, ұжымдық отбасылық естелік іс-шаралар, оның ішінде банкеттер, үйлену тойлары, мерейтойлар және тағы да басқа. Орындарда адамдар көп жиналатын өзге де іс-шараларды өткізуге және соларға қатысуға бұрынғыша тыйым салынады. Әр бизнес бойынша мына карантиндік шектеулер дейді, оны әрдайымда сақтап тұру керек. Мысалы, маска кию дегендеріміз, ара қашықты сақтау, оның барлығы қала береді. Қанша ашық приложениесі бойынша бүгінгі таңда облыста кәсіпкерлік субъектілер жұмысын жалғастырып жатыр? Бүгінге дейін әлі приложениені алып отырғандар бар ма? Иә, бүгінге дейін әлі алып отырғандар бар. Қазіргі таңда бізде де 4500 кәсіпкерлік субъектілері тіркелген, жұмысын жалғастырып жатыр. Сонымен қатар ауру таралу көрсеткішін сипаттайтын матрица енді ауруханадағы науқастар толымдылығымен бағаланатын болды. Енді жаңа ауруханаларда қатты халде жатқан немесе реанимация жатқан науқастардың санына байланысты осы мәртебеге алдағы уақытта бөлетін қарастырылады. Басқа да карантиндік шектеу шаралары сақталады. Қаулы 28-ші қаңтардан бастап күшіне енеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыр кектілінесі.